Ассаламу алейкум, қадірмен телекөрермендер. Бүгінгі бағдарламамызда біз автокөлік иелері үшін мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығы жайында айтамыз. Сіздер үшін көптеген тың деректер, жақсы мағлұматтар береміз. Олай болса, бізбен бірге болыңыздар. Маңызды ақпараттардың барлығы сіздер үшін. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Көлік құралын тіркеу куәлігін беріңіз. Жақсы. Рөлін солға бұрасыз. Бұрай берейін бе? До конца бұрай беріңіз. Қалайтыңыз бәрін. Барлығы дұрыс ба? Иә, көлік құралдарының тіркеу нөмірлері бәрі дұрыс, техникалық жағдайы сәйкес. Енді машинаңызды тұраққа қоясыз, мемлекеттік тіркеу белгісін шешіп, халыққа қызмет көрсету орталығының ішіне барасыз, сол жерде кеңесшілерден кеңес аласыз. Жақсы, рахмет. Жақсы, сау болыңыз. Мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығы алғаш 2012 жылы желтоқсан айында Қарағанды қаласында пилоттық режимде іске қосылған еді. Жобаның сәтті жүзеге асуының нәтижесінде елбасы Нұрсұлтан Назарбаев бұл тәжірибені еліміздің барлық аймағында жүзеге асыруды тапсырды. Содан бері. Ең біріншіден бұл елбасының бағдарламасы бір терезе қағидаты бойынша ашылған 2013 жылы қаңтар айынан бастап жұмыс істейді. Бұйырде жүргізу куәлігін беру және көлікті тіркеу, тіркеуден шығару қызметтері атқарылады. Және де бұл халыққа қызмет көрсету орталығында мүмкіндігі шектеулі адамдарға арнайы орындар бар. Ол кісілерге барлық жағдайлар жасалған. Мысалға осы қызметті зданияға, осы ғимаратқа кірудің өзінен лифтке дейін бәрі орнатылған. Бүгінде елімізде мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығы Алматы, Қарағанды, Тараз, Ақтау, Павлодар, Петропавл, Қызылорда, Талдықорған, Қостанай және Ақтөбе қалаларында бар. Міне біз дәл қазір нөмірімізді қолымызға алып, анықтама бөліміне келдік. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Мен мына нөмірімді тіркетейін деген едім. Тексерістен өткіздік. Енді өзіңізге келдім. Енді қалай ары қарай жұмыстар жүреді, соны түсіндірсеңіз. Талон берейін, сосын талонмен барып салығыңыздың төленгенін төленбеген анықтап біліңіз. Егер де төленбеген жағдайда кассаға барып онлайн оплатамен төлесеңіз болады. Міне талоныңыз, құжаттарыңыз, операциялық залға барып құжаттарыңызды біздің мамандарымызға өткізесіз. Жақсы. Міне анықтама бөліміндегі біздің жұмыс аяқталды. Енді кезегімізді күтеміз, ары қарай не болатынын бірге көреміз. Міне менің де өз кезегім келді. 42-ші нөмірдегі маманға жолығым керек. Ассаламу алейкум. Отырыңыз. Жеке куәлігіңіз, төлқұжатыңыз. Жақсы, қазір. Енді дәл қазір барлығы электронды түрде жүреді. Мен нөмірімді тексерген кезде, анықтама бөлімде болған кезде барлығы электронды түрде атқарылды. Дәл осы жерде де менің құжаттарым бұл кісінің компьютерінде электронды құжаттарымның барлығы бар. Міне соны дәл қазір тексеріп жатыр. Бұрынғы сияқты құжатты арқалап жүрмейсіз, барлығы электронды түрде жүзеге аса береді. Біздің қызметкерлердің базасы, компьютерларында қазір кірістер департаментінің базасын қосып берді. Одан кейін әкімшілік практика. Әкімшілік практиканың жаңағы тәртіптік бұзушылыққа тексереді. Айыппұлдар дейді, штрафтар дейді. Соған байланысты толыққанды тексергеннен кейін егер әкімшілік тәртіптік бұзушылықтар болмайтын болса көлікте, адамның өзінде, сатушында толыққанды тексереді. Одан кейін кірістер департаментінде қарыздар бар ма? Машинеге байланысты, салық бойынша. Жоқ болатын болса, анықтамасын біздің қызметкер шығарып береді. Одан ары қарай қызмет көрсету, жаңағы көліктерді рәсімдеу басталады. Екінші қабат, дайын құжаттар беру бөлімі, 4 сағаттың ішінде сіздің құжатыңызды аласыз. Ал сіздің жеке куәлігіңіз. Рахмет, осымен барлығы бітті ғой. Айыппұл жоқ қой? Айыппұл жоқ. Жақсы, рахмет. Бұл орталықта бар тірлікті 2 сағатта бітіруге болады. Алайда көп адам бұл уақытта жұмысын тындыра алмай жатады.
оның себебі бар дейді Нұрлан Аманбек. Халықты бәріміз сұранатымыз, біздің халыққа қызмет көрсету орталығына келген кезде адамдар алдын ала дайындықтары болса, салығын төлеп, жаңағы не дейміз, әкімшілік протоколдары дейміз, әкімшіліктердің протоколдарын штрафтары болса, жаңағы айыппұлдар төленбеген, соларын алдын ала төлеп бізге келсе, бұл жерде ешқандай түйткілді сұрақтар болмайды. Егер сіз алдын ала дайындық жасап, айыппұлдарыңыз бен салығыңызды төлеп, техникалық байқаудан өткен болсаңыз, орталықтағы маман барлығын тез арада тексеріп базаға енгізеді. Егер де ешқандай қате болмайтын болса, фотофиксация дейді, сатушы мен сатып алушыны суретке түсіру арқылы сақтап, рәсімдеуді бітіреді. Рәсімдеуді бітіргеннен кейін қызмет алушы бұл залдан, операциондық залдан шыққаннан кейін екінші қабатта дайын құжаттарды беру бөлімінде күтеді. Бір сағаттың төңірегінде құжаттарын, оның ішінде жаңағы техпаспорт дейді халықты, оны одан кейін мемлекеттік нөмірлерін алып қайтады. Мынаны есіңізден шығармаңыз. Егер көлігіңіздің шыққан жылы 2010 жылдан жоғары болатын болса, онда ол көлікке техникалық байқаудан өтудің қажеттігі жоқ. Ал егер оның жылы 2009 жылдан төмен болса, онда міндетті түрде техникалық байқаудан өтіп келгеніңіз жөн. Мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығының жұмысы жыл сайын жанданып келеді. 2015 жылы 242.250 көлікті тіркеуден өткізген болса, 2016 жылы 277.569 көлік тіркелген. Өткен жылғымен салыстырғанда бұл көрсеткіш 15% артқан. Ал 2015 жылы 57.904 адамға жүргізуші куәлігі берілген болса, 2016 жылы 73.568 адамға артып, көрсеткіш өткен жылғымен салыстырғанда 27% көтерілген. Ал осы күні орталықта күніне 1000-1500 адамға дейін қызмет көрсетіледі. Заң өзгерілді, бұйрық болды. Біз екі салмақтық Қазақстан Республикасының азаматы, ол қай ауданда болмаса, қай облыста тіркеуде тұрса да, осы жерден жүргізу куәлігін және көлігін тіркеуге болады. Екі салмақтық халықтарды қабылдау бастағаннан бастап, бізде халық көбейді осы жерде. Соған байланысты басшылар шешім қабылдап, Майлин 85 көшесінен жаңадан осындай халыққа қызмет көрсету орталығы ашылды. Бұл дегеніңіз, сіз Алматы қаласынан көлік сатып алып, оны республикамыздың қай өңірінде тұратындығыңызға қарамай, автокөлік иелері үшін мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығында сіздің тұрғылықты мекеніңіз бойынша мемлекеттік тіркеу нөмірін ала аласыз деген сөз. Осыдан кейін транзиттік немесе нөмірсіз жүруге ешқандай мұқтажды жоқ. Нөмір дегеннен шығады. Жақсы көлік мінген адам көлігінің нөмірінің де жақсы болғанын қалайды. Мұндайда көлік иелеріне нөмір таңдау еркі де берілген. Халыққа қызмет көрсету орталығында оның барлығы қарастырылған. Мәселен, не тұрған нөмірлер? Сіз қайсын алуды қалап тұрсыз, ала берсеңіз болады. Ал енді маманнан сұрайық, бұл жерде нөмірлер қай деңгейде сатылады? Бұл жерде нөмірлер екі деңгейге бөлінген. Бағалары 483.588, оның ішіне 001-ден 009-ға дейін, және 37. Және екінші категория ол 290.577 теңге. Оның ішіне 111-ден 999-ға дейін, 100-ден 900-ге дейін. 100-ден 900-ге дейін, ол нөмірлерді алу үшін не істейді? Сверканы өтесіз, ең бірінші, операторға барасыз, базадан таңдайды, номер бос па, жоқ па. Егер бос болса, бронирование қоясызды, кассаға барып. Бұрондайды, иә? Иә, тапсырайсыз. Сонымен іс бітеді? Іс бітеді. Бір сағаттың ішінде жаңа номермен техпаспорт алып кетесіз. Жақсы, рахмет. Қадірменді телекөрермендер, міне өздеріңіз көрдіңіздер, екі категорияға бөлінетін нөмірлерді өз еркіңізбен таңдауыңызға болады. Егер сіз таңдаған нөмір бос болатын болса, брондайсыз және оны өзіңізге аласыз. Жақсы, рахмет. Дәл осындай нөмірлерді тағып, көрікті көлік мініп жүру үшін жүргізуші куәлігін алу керек. Қазір бәрі оңтайландырылған. Енді сіз жол жүру ережесін үйде оқып ап, жүргізуші куәлігін ала аласыз. Ол үшін жүргізуші куәлігін алу үшін осында медициналық справка алып келу керек өзімен. Осы жерде барлық дәрігерлер бар. Осы жерден өтіп бізге келеді. Жеке куәлігі болу керек. Медициналық справка, мемлекеттік төлем ақысы болу керек. Осында біз өзіміз суретке түсіреміз.
Қазір бізде оқыды деген куәлік болмаса да, қабылдай беріледі. Өзіміз экзаменге жібереміз. Экзаменнен өткеннен кейін автодромға жіберіледі. Ол жақтан өткеннен кейін 2 сағаттың ішінде жүргізуші куәлігі беріледі. Бір терезе қағидаты бойынша жұмыс істейтін мекеменің қызметкерлері 2 миллионға жуық халқы бар Алматы шаһарындағы тұрғындарға қал қадірінше қызмет көрсетуге қашанда тас түйін дайынбыз дейді. Күніне біз жаңадан куәлік алған азаматтарға немесе категория қосатын азаматтар бар арасында уақыт өтіп кеткендердің куәліктері бар. Оның барлығын қосқанда күніне бір 250-300-дей азаматтарға қызмет көрсетеміз. Құжаттарын өткізіп суретке түскеннен кейін куәлік алушылар мына бөлмеге кіреді. Тестілеу электронды түрде өтеді. Жалпы 40 сұраққа 40 минут уақыт беріледі. Егер 40 сұрақтың 33-іне дұрыс жауап берсеңіз, арнайы алаңда көлік жүргізу сынағын тапсыруға мүмкіндік аласыз. Арнайы емтиханды тапсырып, одан өткен жағдайда құжаттарыңызды алып, дәл осындай автодромға келесіз. Одан кейін дәл мынандай көліктер сізді күтіп тұрады. Арнайы құжатыңызды осында отырған маманға бересіз. Одан кейін осы алаңда сіз емтихан тапсыруға кірісесіз. Егер өткен жағдайда, сіз өз куәлігіңізді алуға мүмкіндік аласыз. Бұл алаңда болашақ көлік жүргізуші арнайы қойылған жол белгілерін сақтай отырып, айналма жолдардан жүріп өтеді. Сынақ 100 балдық көрсеткіш бойынша қабылданады. Маманның айтуынша, бұл алаңдағы барлық сынақты компьютер өзі қабылдайды. Сондықтан көлік пен автодромда арнайы датчиктер орналасқан. Олар сынақ барысында қанша ереже бұзғаныңызды қалт жібермей бақылап отырады. Қызмет алушы осында келеді. Осында келгеннен кейін арнайы қызметкерлер құжаттарын тексереді. Құжаттарын тексергеннен кейін категорияларын қарайды. Егер Б категория болса, мына жерде жеңіл көліктер бар, соған отырғызып, емтихан қабылдайды. Емтихан қабылдағанда мына жерде знактардың бәрі ілініп тұр. Знактар бар, бағдаршамдар бар. Ал егер С категория болса, грузовой дейді ғой, яғни жүк көлігі. Жүк көлігіне отырып, көріп жатқандарыңыздай, КамАЗ және автобус сондай көліктеріне тапсырады. Көліктер тапсырып, экзамен тапсырып болғаннан кейін, егер өтті деген қағаз болса, жаңа көргендеріңіздей распечаткасын, яғни өтті деген қағазын алып келеді, ГАИ қызметкеріне печать қойдырады. ГАИ қызметкеріне печать қойдырғаннан кейін, ішке барып, суретке түскен жеріне, яғни 3-ші залға құжаттарын өткізеді. Дәл осылай барлық сынақтардан өткен адам 2 сағаттың көлемінде құжаттарды беру бөлімінен өзінің жүргізуші куәлігін немесе көлігінің мемлекеттік нөмірін ала алады. Барлық тапсырмалардан сүрінбей өтіп, өзінің жүргізуші куәлігін алған мына азаматтың есімі Абдусамат. Оның айтуынша, осы күні куәлік алу өте жеңіл. Мен өзім Тараздықымын. Тараздан оқып келгем. Содан осы Алматыда оқып жүрмін де, сонымен оқудың несімен оқу жағынан жібермейді де енді, ондай демалыстарда барсаң істей алмайсың. Алматының осы жақтан істеп жатырмын ағамды. Өту қиын болған жоқ, шынымды айтсам. Келіп, медкомиссиямды өттім больницадан барып, частный клей поликлиникадан. Содан келіп наркотест, психотест өттім бір күнде. Жаңа келіп экзамен тапсырып, экзамен тапсырдым, вождение айдадым машине. Сонымен 2 сағаттың ішінде проблема, 1,5 сағаттың ішінде проблема алдым мені қолымда. Мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығында жұмыс істеп жатқан қай-қайсы қызметкердің де ойлайтыны халықтың көңілінен шығатындай қызмет көрсету. Арнайы осы мамандықты таңдағаннан кейін, оның ыстығы мен суығына шыдап, адал еңбек ету азаматтық борышым. Сондықтан бар күш қайратымды халқыма пайдам тисін деп сарп етемін дейді. Басшылық дейтін жауапты міндетті аманатына алған Нұрлан Аманбекұлы. Мен енді осы қызметті бүкіл саласынан өтіп келе жатырмыз. Төменнен бастағанбыз. Анау жаңа өзіңіздер көргендей, жаңағы көрсету, жаңағы сәйкестендіруден бастағанбыз өрден. Содан кейін жаңағы тек паспортқа қол қою, жаңағы старший госавтоинспектор дейді, аға инспектор. Одан мен орынбасарға жеттік. Мен барлық саласының бәрін өтіп келе жатырмын. Халыққа қызмет көрсету орталығы болғандықтан өзіміздің халыққа, елге жұмыс істеп жатқанымызға мақтан тұтамын. Өз міндетімізді тиянақты нақты атқарып жатырмыз деп ойлаймын. Әрине өз мамандығымызды жақсы көремін.